Хаббл ғарыштық телескобы өзінің 30 жылдығына орай жұртшылыққа керемет кескін сыйға тартты. Ол құс жолының серігі көрші галактикадағы жаңа жұлдыздар тәлімбағын көрсетеді. Кескіннің ортасындағы жаңа түзілген жарық жұлдыздар күннен кем дегенде 10 есе ауыр. Бұл жұлдыздардың қуатты сәулеленуі айналадағы газды әсерлі түрлі түстермен жарқырауға мәжбүрлейді. Көк түс 11.000 градусқа дейін қызған газ күйіндегі оттегін білдіреді. Қызыл түс азот пен сутегінің айғағы. Айтылған ауыр жұлдыздар сондай-ақ тұмандық ішіндегі көпіршіктер мен жоталарды түзетін қуатты зарядталған бөлшектер желін туғызады. Төменгі сол жақ бұрыштағы көгілдір тұмандық шын мәнінде ортадағы бір алып жұлдыздан атылған зат. Бұл жұлдыз күннен 200.000 есе жарық. Кескіндегі бүкіл өңір жұлдыздар бұрынғыша түзіліп және айналасына ықпал етіп жатқан әлемнің динамикасын паш етеді. Хабблдың жер атмосферасы үстінен көзқарасы осындай теңдессіз сұлулық пен белсенділік жайлы айқын түсінік алуға мүмкіндік береді. Хаббл ғарыштық телескобы ғарыш пен әлемдегі орнымыз жайлы түсінігімізді өзгертті. Хаббл әлемнің жасы мен кеңею жылдамдығы туралы дерегімізді нақтылады. Оның терең шолулары миллиардтаған жарық жылы қашықтыққа көз тігіп, өзіміздің құс жолымен салыстыруға болатын ежелгі жас галактикаларды ашты. Ол жұмбақ қараңғы энергия мен қараңғы материяға тән эффекттерді көрсетті. Және жаңа жұлдыздар мен оларды қоршаған тозаң мен планеталар дисктері қалыптасып жатқан. Осындай әдемі жұлдызаралық бұлттар мен тұмандықтарды бірінші қатардан тамашалауға рұқсат етті. Хаббл жақсы техникалық халде және әлемді зерттеуін жалғастыра алады. Ғарышкерлер жүзеге асырған 5 қызмет көрсету миссиясы ғарыштық телескопты ғылыми мүмкіндігінің шыңында ұстап тұр. Әр миссия барысында астронавтар аспаптарды жөндеп немесе ауыстырып, Хабблды барынша жетілдіруге тырысты. 2009 жылға соңғы қызмет көрсету миссиясының ерекше сәтті болғаны сонша. Ғылыми тұрғыдан Хаббл қазір қай кездегіден де қуатты әрі өнімдірек. Хаббл ғарыштық телескобы туралы көбірек ақпарат NASA Go Хаббл сайты мен NASA Hubble әлеуметтік желілерінде.